Қиқық мойынға маккак. Алдымен каналыма кіреліп, поделиться, лайк басып қойыңыздар. Қиқық мойын екі түрлі болады, құла және гіре пайда болған. Бұл балаға гіре пайда болған жеңіл түрі. Бұл маккак бір екі уықта екеді. Алдымен балаға общий макка жасаймыз, содан кейін баланың мойнының алдыңғы бөлігіне бастаймыз. Баланың мойнының алдыңғы бөлігіне бастағанда, баланың бұғананың үстіне уқаламаймыз, маска жасамаймыз. Өйткені бұғананы сындырып, я болмаса шығарып жіберуіміз мүмкін. Сондықтан мойнының алдыңғы жағына уқалаймыз. Бала сол жағына көп қисаяды, сондықтан баланың сол жағына көп маска жасаймыз. Бала жылайды, бірақ жыласа да жасау керек. Балаға ұнамайды мойынға жасаған. Соны ескергеніміз жөн. Өйткені уқалаймыз әбден, содан кейін мойнының артқы бөлігінен уқалаймыз. Мұндайда бұғананың үстін уқаламаймыз, сосын мойнының артқы бөлігін уқалаймыз. Өйткені екі жағынан баланың мойнын басын ұстап тұрып уқалаймыз. Бала жыласа да шыдаймыз. Сосын мойынға арналған арнайы бандаж болады. Енді ауылда жерде, кейбір жағдайда бандаж бола бермейді. Сондықтан бандажды біз өз қолымызбен жасаймыз. Үйде пеленка, жұқа орамал болсын, соны жіңішке етіп орап, баланың мойнына ораймыз. Баланың мойнын орағанда, бала мойнын қатты-қатты орамаймыз, арасына бір саусақ қалатындай ораймыз. Сосын байлағанда жаңағы түйін жағын баланың сол жағына қарай қоямыз. Сол кезде бала сол жаққа қарай алмайды. Видеом ұнаса, лайк басыңыздар, комментарийға сұрақтарыңызды қоя отырыңыздар. Келесі видеода кездескенше.